Alba tüsürülümde en birinci neden bastayımız? Hazır təlimgerlerden alıp, ondan kiyen katılımcılardan alamız. En birinci studiyanın altında stand-up yazalım. Studiyanın altı? Ya, tikel efer bastamaz. Dəl qas qısık boğatın siyaq deyip gönüm. Mına jaqqa köp adam jinalıp qalğan ekan. Ya, bağırlığı jinalıptır. Osı jolı dağıs beri basıladı o besin. Қымбатты көрермен, әр сенбі сайын Қаз медиа орталығы дәл осындай көпшілікке ылық толы болады. Оған себеп? Дәл осы студияның ішінде Қазақстан дауысы мега жобасының тікелей эфирі жүріп жатыр. Мұнда олардың жанкүйерлері, жақындары, достары барлығы жиналған. Ақжігіт, қазір тікелей эфир басталады, не істеп отырсың? Қатысушыларға дауыс беріп отырмын. Сенің де өзің фавориттерің бар шығар. Кімге дауыс бердің? Ол құпия айтпаймын. Ойлашы алуы. Осы жобада біз қазылық етсек қалай болады екен, а? Оны қайтесің, әргім өз жұмысымен айналсын. Біз сюжетіміз түсірек. Кеттік. Кеттік онда. Жүлдені ешқашан бермейтін өнерпаздарды жинағың келет? Дұрыс. Өйткені менің мықтыларым, тек қана мықтылармен сайысқа түсу керек. Ендеше көп созбай, біз бастаймыз! Сәлем саған, Туғалем! Оңашада шалайсың ағыл тегі. Алла ағайын, бітті сау болында. Келі эфердің қанша дегенмен жауап кешілді ауыр. Бұл жолы сіздер емес, көрермен таңдайды қатысушыларды. Іштегі сезім қалай, уайым, қобалжу. Шынайтқанда мен өзім үшін емес, сол әрбір орындаушысын қобалжимын. Қалай болады екен, қалай дайындалып жатыр екен. Өйткені оларға бүгін өте жауапты күн ғой. Өйткені тікелей эфирге шығып бірден айтып, бірден көрермендердің, тыңдаушылардың бағасын алады. Бұл бір адамның бағасы емес. Мысалы, мен тәлімгер ретінде беріп жатқан бағам емес. Бұл халықтың бағасы. Сондықтан халықтан көңілін шығу. Келесі кезеңге өтетін Мұса Марат! Құтты болсын! Қолдау, қайдам болды деп ойлайсыз? Анық жауап беру қиын, бірақ десекте, менің өнеріммен алдымнан таныс болған, өз туған жерімдегі Қарақалпақ еліне қолы көбірек болып деген ойдамын. Алдағы уақытта Қазақстандағы тыңдармандарымды саны көбейіп, одан да көбірек болуына сенімдім. Келесі кезеңге жолдама алатын қатысушының есімі Толғанай Пазлахан! Толғанай Пазлахан! Толғанай, дәл қазіргі сахнадағы эмоцияны сізбен біз жалпы көрермен куә болды. Қалай болды? Мен енді шыны керек орындаушылыма сенімді болдым ғой. Сөзін шыны керек енді барынша тырыстым. Бірақ дауыс беру жағында сенімді болдым деп айта алмаймын. Бірақ 50-50 болды. Бәлкім тәлімгер құтқарып қалама, бәлкім дауыстан өтіп кетем ба деп. Бірақ мүлдем күткен жоқпын мен дауыстан бірінші пай жинайтынды. Иә, сондықтан халық мені жақсы көреді, жақсы көргендер. Мамаға звондайық. Анаңа? Мамаға звондайық. Мама Айко екеуі бір жерде негізі. Айко деген кенше. Кенчең, Айнұр. Алло. Анашым. Жаным Азамат. Ау. Құтты болсын жаным, құтты болсын ал. Рахмет. Саған 45-49 деген үшін біздер мына алдашулағанымызды кешіп өзімізді. Иә, сіздердің жеңістеріңіз. Құтты болсын апа. Келесі кезеңге өтетін қатысушыны анықтайтын әділ қазылар емес, мына сіздер. Иә, экран алдындағы құрметті көрермен. Иә, әлемдік деңгейдегі мега жобада 100-ден аса жүйрік өз бағын сынады. Сайыстың әр сәтіне сіздер куә болдыңыздар. Ал қазір олардың 12 өнерпазы ғана жартылай финалға жолдама алды.